Басталды әңгіменің бұлай басы, болды оған 70-80 жыл шамасы. Арқада Ерейменді мекен еткен Керейде Сағынайдың болып тасы. Қайырып қыстай баптап құлагерді, осы астың дақпыртына ақан келді. Мінгізіп бәйге бала жайтаңдатып, ауылына ас бергеннің тақау келді. Жиылған Керей арғын жан-жағына, көрмеде қалғып тұрды ардағыла. Ни сыншы, ни қырағы жиылған жан, көздерін қалды сүзіп саңлағына. Күреңбай көріп тұрып артын алдын, жануар жүйрік екен жылқым алдың. Жер ұзақ күш алдында өрен жүйрік, бітімі өз айтып тұр жануардың. Келіскен кескі мынау омыраудың, өз айтар қаратам деп қазақ қауымын. Сомаяқ быртық бақай болат тұяқ, тасындай шуарала Көкшетаудың. Тәует бас қамыс құлақ қуарған жақ, құлан жал бұлан мойын қой жұтқыншақ. Қоян жон жазық жая жауырынды, құс топшы қос шынтағы қалың қырақ. Қанында шығысың мен батысың жоқ, ағылшын арғымақтың шатысы жоқ. Қашамнан қазағымның қолтумасы, араптың дүлдүлінің қатысы жоқ. Сүйегі жануардың жылқыдан жат, бұл емес теке жаумыт не қазанат. Күйіп көзге қораш көрінсе де, шапқанда шалдырмастай бітер қанат. Маңдайы жарқырап тұр жануардың, ашылып тұр осы аста мұның бағы. Көзімнің көбеймесе бүгін ағы, есімнен жаңылтпаса сайтандағы. Егерде шын жылқыны мен танысам, хақ мұның қырып жойып бәйгалмағы. Көк тұйғын тыйған жүйрік осы жақты, берместен 5 жыл бәйге келе жатты. Жиында неше дуан жүйрік жиған, шаппай бер бәйгемді деп талай айтты. Атты айттық жоғарыда бір көк тұйғын, әкелген асқа батыраш сол жүйрігін. Қағатын қанаттыны өрен жүйрік, қоймаған қырдан жылқы бұл бір қырғын. Берместен келе жатқан жанға бәйге, бәйге алған кейде жетім кейде түйе. Сілтідей сарарқаның тыйған тұлпар, бәйгені бұл аста да берем дей ме? Көк құла, екі арыста жүйрік деген, дәл мұндай өзге жерде келіппеген. Келіпті құлагер ат дегенінде, мәні сол батыраштың кебік деген. Тауысып көлғымызды тауда етті, неше күн Ереймен тау етке бөкті. Күтіліп келген мейман тойынған соң, ат шауып бәйгелесер мезгіл жетті. Батыраш бала жастан атқа құмар, айқайшыл ата берген баққа құмар. Арамой ата намыс ұр шоқпары, кір көңіл сарайының батпағы бар. Ат қайтты әлденеше 10 шақырымнан, көп атты қайырмады жақын бұдан. Жөнелді түтіндетіп 1300 ат, шаң кетті көкке шапшып сапырылған. Артында төртеуінің 1000 ат қалды, балалар барған сайын шулап қалды. Жер шіркін барған сайын бауырын жазып, шаң шіркін барған сайын будақталды. Күткен көп қайтқан аттан көрсе қара, жынданбай жанды қазақ тұралама. Деп тұрып тоқта тоқта шаппа шаппа, топылаң болмаушы мет тұра бара. Сорғалап сол өзекке ат тағылап, жоғалды жұрт көзінен келе жатқан ат. Өзектен үздік түйдік 3 ат шықты, алдында қыл еткендей болды бір ат. Алтайдың қосқан аты асы бар уақ, көк аты батыраштың келді заулап. Дауысы баласының азар шығып, шырылдап, өте шықты бегайдарлап. Бұрқырап құлагер ат жатыр ғылап, шүмектеп шекесінен қан бір құрап. Шіреніп төрт аяқты танау қағып, аңқылдап өліп барат ат қорқырап. Құлагер қолыңнан маған біттің, 4 бөліп түн ұйқымды баптап күттім. Жылқыны қыл құйрықты елде көргір, қандай жан шекесінен қағып өттің. Құлагер қолды өсірген қолыны май, ішінде омыртқамның жолыны май. Жын бәкен, сайтан бәкен қаза болғыр, қанды қол қаштықпенен ұруынай. Құлагер қолыңнан кермедің, нағашым сұрағанда беріп едің. Аттарды Ерейменнен айдағанда, оқты көз у құйылғыр көріп едің.